Горлаевтың ісі бойынша сот тергеуі аяқталды. Бүгін тараптар жарыс сөзге көшті. Мемлекеттік айыптаушы Бағдат Байтуриннің айтуынша, Горлаев дүкеннің директоры бола тұра салғырттық танытып, қару-жарақты қауіпсіз сақтауды қамтамасыз етпеген. Тергеуде анықталғаны, Паллада дүкенінде көпшіліктің көз алдында сөрелерде тұрған қарулар арқанмен бекітілмеген. Сол себепті лаңкестер дүкенге шабуыл жасаған кезде 18 қаруды оңай иемденіп алған. Дүкен сатушысы Андрей Максименко мен жедел күзет қызметкері Мирхан Тәжібаев сол қарулардан өлтірілген. Тағы бір сатушы Евгений Головчик пен күзет қызметшісі Ойландық Жармановта сол қарулардан зардап шекті. Прокурор соттан Горлаевты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 254-ші бабы бойынша кінәлі деп тануды сұрады. Наказание в виде лишения свободы сроком на 2 года и 6 месяцев. Горлаевты 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айыруды сұраймыз. Сондай-ақ оған 3 жыл аталған қызметті атқару, аталған іспен айналысуға тыйым салу түрінде жаза тағайындауды сұраймын. Ол сот залынан қамауға алынып, жазасын қоныс колониясында өтеуі тиіс. 5-ші маусымда Паллада дүкенде болған қанды қырғыннан зардап шеккендер де бүгін сөз алды. Олар дүкен қызметкері Евгений Головчик, жедел күзет қызметкері Ойландық Жарманов, қайтыс болған дүкен сатушысы Андрей Максименконың ағасы Алексей Максименко және қаза болған жедел күзет қызметкері Мирхан Тәжібаевтың ағасы Мейрам Тәжібаев. Бәрі де дүкен иесін кешіргендерін айтты және сотталушыны бас бостандығынан айырмай тек шартты жаза тағайындауды сұрады. Нет, какие-то другие претензии имеете? Ну, претензий вообще никаких я не имею. Прошу не строго наказывать. Полагаю, претензий не имею. Более того, считаю, что 2 года 6 месяцев колонии поселения – это довольно-таки суровое наказание. Претензий не имею, Горлаев. Я думаю, простить, потому что, учитывая момент, вот эти, то, что на иждивении находится, у меня нет сейчас. Никаких претензий не имею. Прощайте, не прощайте. Прощаю. Кейін Горлаевтың қорғаушысы Абдель Кутуев сөз алды. Ол істі тергеу кезінде баллистикалық экспертизаның жасалмағанын, сол себепті қайтыс болғандардың қандай маркалы қарудан өлтірілгені белгісіз екенін атап өтті. Судьядан үкім шығару кезінде қорғауындағы азаматтың бұрын сотталмағанын, психоневрологиялық диспансерде есепте тұрмағанын және қамқорлығында кәмелеттік жасқа толмаған баласы барын ескеруді сұрады. Ал Артем Горлаев өзіне тағылған айыпты мойындап отыр. Я полностью согласен со своей виной, то что. Мен маған тағылған айыппен толық келісем, кінәмді мойындаймын. Қаруларды қозғалмайтындай етіп бекіту керектігін ескермеппін. Қайтыс болған азаматтардың туыстарынан және зардап шеккендерден кешірім сұраймын. Мені бас бостандығынан айырмауды өтінемін. Соңғы сөз 23 қыркүйекте тыңдалады. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік.